Қазақстан мен Қытай арасындағы ауыл шаруашылығы саласында құны 1 миллиард 735 миллион долларды құрайтын келісім шартқа қол қойылды. Тараптар барлығы 19 жобаны бірлесіп жүзеге асырмақ. Бұл туралы еліміздің ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Гүлмира Исаеваға барлады. Ауқымды жобаға Қытай елінің 4 ірі агроөнеркәсіптік компаниясы қатысады. Айта кетейік, Агрион Патрон компаниясы Қазақстандағы ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеуді дамытуға 500 миллион доллар инвестиция құйды. Ал Айджу өндірістік тобы солтүстік Қазақстан өңіріндегі Total Impex серіктестігімен құны 58 миллион долларды құрайтын келісімге қол қойды. Бұл жоба майлы және дәнді дақылдарды өңдеуге бағытталған, сондай-ақ шетелдік Ковка компаниясы Қызылорда, Шығыс және Батыс Қазақстан өңірлерінде қызанақ өңдеу жобасына қаражат бөліп отыр. Кейін өсіріліп өңделген өнімдерді Қазақстан Қытайға экспортқа жібереді. Қазіргі таңда қытайлық кәсіпкерлер органикалық өнімдермен айналысуға бел буып отыр. Ал Қазақстанның құнарлы жері толығымен осы талаптарға сай келеді. Ет, көкөніс, дәнді дақылдарды экспортқа жіберуге дайынбыз. 9 жобаны жүзеге асыра бастадық, қалған 10 жобаны әзірлеп жатырмыз.